Наурыз айының 8-і біздер үшін жылы лебіз теңізі, саралатып, салмақтатып сан қырын, ойлантады теңіз сөздер негізі. Әйелдерге бұл күн өлең арналып, аталамыз мықты қауым арқалық, шыққан биік білім, ақыл, парасат көгенделіп тізіледі баршалық. Бұл күн әркім жан жүрегін ақтарып, жүзін мөлдір шық жууға шақ қалып, шоқ жұлдыз боп аспанында шығыстың, мәртебеміз биіктейді мақталып. Бұл күн бізге шоқ-шоқ гүлдер сыйлайды, барлық асыл сөзді теріп жинайды. Күндер де өтіп күнменен, наурызда жетті күйгелек. Мейрамдардың мейрамы, халықаралық мереке, 8 наурыз мереке. Әйелдер күні гүлденген. Бауырсақ, құртпен жайнаған, дастархан ғажапқа айналған. Күннің ыстық нұрымен далада өмір жайранған. Мерекең құтты болсын, көңілді, шаштары ұзын өрулі. Құлақ салып тыңдағын, бұл өлең енді сен үшін. Теңедім қызды гүлге мен, баға жетпес күнмен тең, жайнап нұрын шашады, әйелсіз өмір күйгелең. Тұр, әжеңді құттықта, теңбе тең ол жақұтқа, нұрлы жүзді апашым тойдырған мені сарқытқа. Анаңды сүй бетінен, ұйқысын бөлген түнімен. Сүй де қатты құшақта, анаңды қуант күлкіңмен. Мерейлі сәт мерекеге ұласты, 8 наурыз келді қарасты. Қыз келіншек, нәзік жандар мейрамы, көктем келді, шапағат нұр шашты. Құттықтаймын аналарды, қыздарды, мерекеден шуақты бір із алды. Болсын әркез көтеріңкі көңілдер, нұрын шашсын мерекеге өмірлер. Ана бақыт, ана жақұт шырайлы, бұл анажан әлдилейді, қарайды. Өсірген ғой ғалым, ақын талайды, бұндай жандар ешқашан жат қалмайды. Көктем күні керемет, жаңбыр жауар себелеп. Күн ашылса болғаны, көлбеңдейді көбелек. Бар табиғат нәр алып, шыға келер жаңарып, қызғалдақтай құлпырып, көктем біздің балалық. Құстар келіп көктемде, ағаштар да гүлдеді, қырдан теріп қызғалдақ апам үйге әкелді. Еркелеткен біз үшін, еңбек еткен біз үшін, еркелеткен біздерді, еркіндеткен біздерді, анамызға мың алғыс. Адал бол деп балдырған, әділдікке баулыған, жүрегінде мархабат, анамызға мың алғыс. Үн қатамын бал тілмен, еркелеймін әр күнмен. Құттықтаймын, анашым, 8 наурызбен. Құтты болсын осы шаттық күніңіз, бақытты да ұзақ өмір сүріңіз. Қуанышты жүзіңізбен әрдайым бұл өмірді күліп қана жүріңіз.